Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Модернизация мемлекеттік бағдарламасы аясында жөнделген үйлердің сапасына теміртаулықтар неге наразы? Бір жыл өтпей шатырына су сорғалаған көп қабатты үйдің жұмысына кім жауапты? Қоқысқа оранған тұрғындар билік өкілдерінің назарынан неге тыс қалды? Үш күннен бері қоқыс шығарылмаған көше тұрғындары әкімдікке қандай хат жолдады? Жаңа жылдан бастап күшіне енетін жаңа заң неге телехабар таратушы операторлардың наразылығын тудырды? Жаңа өзгерістер жайлы толығырақ бірер секундтан соң тілшілер баяндайды. Теміртаулықтар аты дардай, модернизация мемлекеттік бағдарламасымен үйін жөндетеміз деп бастары бәлеге қалды. 10 жыл бойы айына 5 мыңнан төлейтін тұрғындар құрылыстың сапасына наразы. Бір жыл өтпей үйдің шатырынан су сорғалап, сыланған қабырғаларының сылақтары түсуде дейді. Ал жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер компания кепілдігі бар, барлығын қайта жасаймыз деп сендіріп отыр. Алена Погуляева өз баспанасына әлі қоныстан алмай жүр. Өйткені көктемнен бері шатырынан су сорғалап, мез еткен барлық жасаған жөндеу жұмыстарының сылақтары түсіп жатыр дейді. Біз көктемде өзіміз үйімізді жөндедік. Мына шатырдан аққан су барлығын құрдымға жіберді. Екі шығынды алып отырмыз, үйдің астан кестені шықты. Теміртаудағы Республика көшесі 5-ші үйдің тұрғындары былтыр ғана модернизация бағдарламасы аясында баспаналарын жөндеткен. Арадан бір жыл өтпей құрылыстың сыйқосындай ескі шатыр жаңасынан артық болғанын айтады. Оның үстіне жұртшылық сапасынан бұрын есептеген қаржының өзі көп сөздерінше. Біздің көбіміз келіспедік, бірақ жасап бастаған соң айына 5 мін деп үнемдедік. Енді сапасына қарасақ ақылға қонымсыз. Мен не үшін 500 мін төлегенімді білмеймін. Бәрі бұрынғыша, еш нәрсені қарық қып жасаған жоқ. Әкімдік мұндағы 50 отбасына айына 5 мыңнан төлейтін 10 жылдық несиелік берген. Жарты тұрғын келіспесе де бағдарламаның өзіндік заңы бойынша жөндеу жұмыстарын бастап жіберіпті. Шенділер іске қанық болғанымен бар кінәні құрылыс фирмасына асырды. Ал олар баға аспаннан емес, үкіметпен келісім шартқа отырған отандық нарықпен пара-пар деп отыр. Ол үйдің төбесінен су ағатыны қасындағы 7-ші үйден келіп жатыр. Егер оларда модернизация бағдарламасымен жөндесе, бәрі тамаша болар еді десе де, біз кезектен тыс тексеріс жүргізіп жатырмыз. Олқылықтар болса, жөндейміз. Енді халық жергілікті билік пен мердігер компания үстінен арыз түсіреміз деп ашулы. Өйткені несиелерінің үстінен 90% жүріп жатқан көрінеді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал құрылысшылар көшесінің халқы қоқыста қалып барамыз деп шулап жатыр. Тұрмысты қалдықтарға оранған тұрғындардың сөзінше қоқыс 3 күннен бері шығарылмаған. Коммуналды қызметтерге ақшаны кешіктірмей төлейміз деген жұрт көшенің тазалығын ешкім қадағаламайды деп қапалы. Где? Когда? Где? Кто сорвал? Смотри, мудрые, блин. Қоқыс шығарушы мекемені құдасындай күткен халық көшелерінің үш күннен бері тазыланбағанын айтады. Қызмет ақысын жинауда жаңылмайтын мекеме тау болып үйілген күл қоқыс тастайтын жәшіктерінде алып тастаған кесірінен тұрмыстық қалдықтар тау болып үйіліп тұр. Оның үстіне қолаңса иісі де қолқаны қабат. Қазір оны қойды, еш күн болды. Даже контейнерімізді алып кетті басқа жерге. Вот енді мусор далаға түсіп жатыр, ана жаңа көрдіңіздер ғой, өтіп бара жатқанда. Қоқыс шығарудан бас тартып жатыр, ол қалай? Сонда біз не үшін ақша төлейміз? Бізден ақша жинайтта қоқысты шығаруға келгенде ертенге басқаны қалай? Ал қарасын мәселеге 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері араласқан соң ғана көрсеткен жауапты мекеме бар кінәні әкімдікке сырды. Сөздерінше көшеге тар жолдардан өте алмай келе алмапты. Қазір әкімдікке өткелді кеңейтуге ұсыныс жібердік дейді. Әкімдіктен ешқандай жауап болмаған соң мен де қоқыс шығаруды доғардым. Мүмкін осыдан кейін бір ымыраға келетін шығармыз. Өйткені ол әкімдіктің жұмысы. Жауаптылар мәселені көшені абаттандырған соң ғана жөндейміз деп отыр. Ал жолды кеңейтіп өсіп кеткен ағаштарды кесу әкімдіктің құзырында дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шертпек үйдің негізін қалаған Тәттімбет Қазанғапұлына биыл 200 жыл толды. Мерейтой аясында республика аумағында фестивальдер, түрлі шаралар өткізіліп жатыр. Автордың классикалық шығармалары бүгінде нотаға түсіріліп, оркестрдің сүйемелдеуімен орындалуда.
Мамандардың айтуынша, тәттімбеттану әлде қолғалына қоймаған, ел ішінде жарыққа шықпаған туындылары да болу мүмкін. Көпшілік оны сырттай ғана білет. Композитордың халыққа танымал 40-тан астам күйі белгілі. Күйші 1815 жылы Қарқаралы өңірінде туған. Тәттімбеттің күйлері адам жанын лирикалық сезім мен философиялық терең ойға жетелейді. 1855 жылы Ресей патшасы 2-ші Александрдың таққа отыру салтанатына қатысып, патшаның қолынан күміс медаль мен жүздік әскери басшы деген ресми атақ алған. Ол күйші ғана емес, қоғам қайраткері, кәсіпкер де болған. Жыл басынан концерттер өтті, бізде Шалқымада концерт өткіздік, және де мына қазір мына райондарда өтті, шет ауданында өтті, тойланып жатыр. Сонымен қатар Алматыда да өтті, Алматыда консерваторияда өткізді, Тәттекең Астанада да өтті, Астананың өнер университеті өткізді. Өткенде ғана Тәттімбет атындағы академиялық ұлт аспаптар оркестрі Санкт-Петербург қаласына күйшінің ізімен барып, өнер көрсетіп келді. Композитордың мерейтойына орай Қарашаның 24-інде Станиславский театрында 2 жылдан бері дәстүрге айналған шертпе күйдің фестивалі және домбырадан, қобыздан, қылқобыздан 6-шы республикалық байқау гала-концерт ұйымдастырылмақ. 3 күндік мерекеге елімізге танымал белгілі күйшілер қатысады деп күтілуде. Бұл фестивальдің мақсаты бұл шертпе күйдің қазақтағы ең ғажайып нағыз өзіне тән мәйегін сақтап қалу, оны сақтап жүрген ауыл-ауылдағы, жер-жердегі, қалалардағы қазақтың қадірлі нағыз күйшілерінің басын қосып, жас ұрпақты тәрбиелеу. Біз ескере отырып, Тәттімбет күйінің өзіндік ішкі лирикасы, орындаудағы ерекше өрнектері, сонымен қатар Тәттімбет күйлерінің терең философиясын бүгінгі ұрпақтың санасына сіңіре алсақ, біз ел, мықты ел, ұлы даланың нағыз әлем танитын елі боламыз. Тәттімбеттің 200 жылдық мерейтойы жыл бойы жалғасады деп жоспарланып отыр. Шертпе күйді насихаттау және композиторды еске сақтау мақсатында Алматыда консерваторияда күйші атында сынып ашылған. Қарағанды қаласында Тәттімбет Қазанғалының атында өнер колледжі, академиялық ұлт аспаптар оркестрі бар. Қаламызда композиторға ықшам аудан мен көше атауы да берілген. Жаңабек Наров, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа жылдан бастап шетелдік арналардағы барлық жарнамалар алынатын болады. Телерадио хабар тарату заңына енгізілген өзгерістерге сәйкес, телехабар таратушы операторлар жарнамалардың барлығын тұтастай жоюы керек. Бұл өзгеріс әсіресе операторлардың наразылығын тудыруда. Қазақстан Республикасының телерадио хабар тарату заңына енгізілген өзгерістер 2016 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап күшіне енеді. Яғни ережеге сәйкес хабар таратушы операторлар шетел арналарындағы жарнамаларды алып тастау міндеттеледі. Ал құлақ аспаған жағдайда оларды көрсетуге тыйым салынбақ. Мұндай жаңашылдықты күтпеген операторлар біраз қиыншылық туындайтынына сенімді. Президент қол қойған заңға сәйкес 1-ші қаңтардан бастап 1 айдан кейін шетел арналарындағы кез келген жарнаманы таратуға тыйым салынады. Бірақ бұл өзгеріс тәжірибеде қайда алып баратыны белгісіз. Саны көп жарнамаларды арнайы құрылғымен алып тастау бір арна үшін 1 миллионнан 1,5 миллион теңгеге дейін жұмсалады екен. Хабар тарату саласының қызметкерлері бұл заң біздің қатысуымызсыз төтеден енгізілді деп отыр. Бұл өзгерістің қалай енгізілгенінен біз бейхабармыз. Ол қай жерде талқыланғаны белгісіз. Тіпті бұқаралық ақпарат құралдарында да жарияланбады. Біз бұл жаңашылдық іске асқаннан кейін ғана біліп отырмыз. Бұл тек қаламыздың ғана емес, барлық өңірлердегі операторлардың ашуын келтіріп отыр. Жиында желілік байланысқа шыққан мамандар заңды қайта қарау үшін бірқатар ұсыныстар жасауды жоспарлапты. Алайда күшіне енген заңды қайта қарау ұзаққа созылады дейді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан немістері атты жылжымалы көрме Қарағанды қаласына келді. Бұған дейін еліміздің бірнеше қаласын аралап шыққан көрмеде неміс халқының мәдениеті мен тарихы, тұлғалары жайында кеңінен мәліметтер көрініс тапқан. Шараны Қазақстандағы Германия елшілігі мен Возрождение қоғамдық бірлестігі ұйымдастырып, Қазақстан халқы ассамблеясының жылына арнап отыр.
неміс халқының тарихынан сыр шерткен көрме жұмысы осылайша ерекше басталды. Жиналғандардың жүрегін қазақтың күйімен баураған мына жас жігіттің ұлты неміс. Бүгінде Қарағанды облысында 35 мыңдай неміс ұлтының өкілдері тұрады. Олардың 15 мыңнан астамы Видергебург қоғамының мүшелері. Аталмыш шара 19-шы ғасыр мен бүгінгі күнге дейінгі Қазақстан немістерінің тарихы мен мәдениетінен сыр шертеді. Түрлі суреттер, тарихи құжаттар, сондай-ақ басқа да құнды жазбалар мен көпшілікке жол тартқан көрме жұмысы бұған дейін де бірнеше қалаларда болған. Биылғы мерейтой жылы аясында елімізде, облысымызда талай айтулы шаралар өтті. Бұл жерде ассамблея мүшелерінің этнобірлестіктердің үлкен еңбектері бар. Әсіресе облысымыздағы Видергебург неміс орталығының жұмысын ерекше айтқым келеді. 20 жылғы жуық уақыт ішінде талай жобалар мен жұмыстар атқарды. Неміс ұлтының мәдени өміріндегі айтулы оқиға 1958 жылы неміс тілінде радиохабардың таратылуынан басталды. Ал 1966 жылы елімізде тұңғыш рет неміс тілінде «Фрайндшафт» басылымы жарық көрді. Неміс ұлтына шыққан суретшілер Риттих, фон Визин, Фогеллер, Майер бүгінде еліміздің мәдени мұрасының бір бөлшегіне айналды. 1980 жылы 26 желтоқсанда Теміртау қаласында неміс ұлтының азаматтары өздерінің алғашқы театрын құрып, алғашқы қойылымын сахнаға алып шыққан болатын. 1989 жылы бұл театр Алматы қаласына көшіріліп, бүгінде республикалық дәрежеге ие болып отыр. Көрме жұмысы барысында біз бірнеше мақсатты топтармен жұмыс жасаймыз. Яғни немістердің шығу тегі қандай болған, кімдер болған, олар қалай тұрған, мәдениеті қандай деген сауалдардың жауабын кейінгі жастарға осындай шара арқылы жеткізбекпіз. 1992 жылы «Возрождение» деген атпен құрылған республикалық қоғамдық одақ Қазақстан халқы ассамблеясы құрамында жемісті еңбек етіп келеді. Бүгінде олар өз ұлтының тарихы, мәдениеті мен салт-дәстүрлері ұмытылып қалмауы мақсатында жұмыс жасауда. Қаламыздағы тарихи өлкетану мұражайында Қазақстан немістері деген атаумен өз жұмысын бастаған көрме де осы мақсатты көздейді. Қала тұрғындарының 26 қарашаға дейінгі аралықта көшпелі көрмені тамашалауға мүмкіндіктері бар. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шала туған жаңа нәрестеге екінші өмір сыйлау мүмкіндігі туды. Медицинадағы жаңашылдық нәрестелер арасындағы өлім жітімді азайтпақ. Облыстық балалар ауруханасында шеберлік сыныптарын өткізген шетелдік дәрігерлер мамандармен тәжірибе алмасты. Шала туған балаларды күту және оларға қарау қиын да күрделі процесс. Бұл жағдайда барлық көзге ілінбейтін жайттар толықтай ескерілуі қажет. Ең әуелі дене температурасы мен ылғалдылықтан бастап емізу мен интенсивті терапияны өткізуге дейінгі аралықты бақылау маңызды дейді мамандар. Себебі күн сайын дүние есігін ашқан сәбилердің 5-10% шала туылады. Біздің облысымызда бұл көрсеткіштен асып кете алмауда. Сондықтан дұрыс көрсетілген медициналық көмек сәбидің өмірін сақтап қала алады. Айталық жаңа туған сәби өздігінен дем ала алмаса, онда оны дәрігерлер жасанды тыныс алдыру жүйесіне қосады. Алайда біз бір жағдайды ескеруіміз керек. Бұл аппараттар қалай жұмыс жасайды? Баланың денсаулығында қандай ақау бар? Қандай жағдай орын алуы мүмкін? Соны ойлауымыз керек. Мұндай шаралар тосын жағдайларда қандай амал қолданып, нендей шараны іске асыру қажеттігін үйретеді. Шала туған шақалақтардың ішкі ағзалары толықтай жетілмейді. Сондай-ақ мұндай балалардың көру қабілеттері де төмен болады. Шетелдік мамандар жаңа аппараттарда қалай жұмыс жасау керектігін көрсетті. Өз кезегінде біздің дәрігерлер шетелдік әріптестеріне өздерін толғандырған сауалдарын қойды. Қандай да бір жаңашылдықтарды біз өз саламыз бойынша оқып меңгереміз де, оны тәжірибе жүзінде енгіземіз, оны қолданамыз. Осылайша балалар өлімінің алдын аламыз. Акушер-гинекологтар, анестезиологтар, неонатологтар шетелдік дәрігерлердің тәжірибелерімен 5 күн бойы бөлісетін болады. Бұндай шара бірінші рет ұйымдастырылып отырылған жоқ. Шетелдік мамандардың алдыңғы кездесуі жалпы педиатрия бөлімін қамтыған. Басқа қалаларда да өткізу жоспарланып отыр. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақ елі тарихи фильміне ерікті демеушілер 100 миллион теңгеден астам қаржы аударды. Көп сериалды киноға үкімет 1 миллиард 250 мың теңге бөлген болатын. Бірақ қомақты қаржы шығармашылық ұжымға кетпепті. Продюсерлер қол қусырып отырмай қазақ деген әрбір тұрғынға қолдау көрсетуін өтінген. Тарихымызға бейжай қарай алмайтын еріктілер қол ұшын созып түсірілімге ақша аударыпты. Бүгінде 101 миллион теңгеге жеткен. Демеушілердің ерлігі еленбей қалмайды дейді ұйымдастырушылар. Өйткені қазақ елі фильмі түсіріліп болған соң көрерменге жол тартарда жүгіртпе жол арқылы демеушілік танытқан әр азаматтың есімі мен тегі көрсетілетін көрінеді. Барлығы ұялы телефон арқылы болады. Біз үш байланыс арқылы жұмыс істеп жатырмыз. Өзіміздің нөмірлеріміз де бар. Мысалы, кімде-кім есепшотымызды толтырғысы келсе, сол телефонға аудара алады. Оның барлығы біздің сайтымызда тұр.
Жыл сайын қараша айының 3-ші бейсенбісінде халықаралық темекіге қарсы күрес күні аталып өтіледі. Дәл осы күнге орай қаламыздағы машина жасау колледжінде студенттердің қатысуымен темекі өнімдеріне салықты көтеру ұранымен акция өткізілді. Аталмыш акцияның негізгі мақсаты қоғамды шылмен әуестенуден арылтуға назар аударту. Шара салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы және Жаскен қоғамдық қорының ұйымдастыруымен өтті. Колледж ұстаздарының айтуынша, мұндай акциялар жастар үшін оң әсер етеді. Шамамен 200-ден астам студент қамтылған жиын барысында оларға аталған кеселден арылу және оны тұтынбауға кеңестер айтылды. Бұл іс-шараның мақсаты жастарды темекі тартудан, жаман қылықтардан бас тартуға шақыру және оларға осы салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Темекіге қарсы күрес жүргізу. Орталық мамандары шылым шегушілерге дәл осы күні аталған әдеттен бір күн болса да тұтынбауын ұсынып отыр. Алайда статистика бойынша шылым шегуден бірінші күннен бастап тұтынушылардың 20% ғана осы әрекеттен арылады екен. Одан арылғандардың бірі Виктор, ол 22 жастан бастап шеккенін айтады. Денсаулығына кері әсерін тигізіп жатқанын байқаған ол, оны тұтынбаудың амалдарын қарастырған көрінеді. Емханалардың біріне жолыққан ол, бұдан арылып денсаулығым да жөнге келді дейді. Ну, мать все горды, да. Ана Мариза, бір айдан асты темек шекпеймін. Әйелім де мұндай әрекетіме қуанып отыр. Соның нәтижесінде үйде де қоңсы иістен арылдық, өзімнің де жағдайым жақсарды. Табаққа деген тәуелділік қазіргі таңда өршіп кеткен эпидемиялардың бірі болып отыр. Ол алкоголизм мен наркоманиямен қатар тұрған кеселдердің қатарында. Дәл осы залалдың кесірінен 5 миллионға жуық адам көз жұмады. Сараптау бойынша 2020 жылға қарай никотин 10 миллион адамның ерте көз жұмуына әкеп соқтырады. Орталықтың қызметкерлері аталған қауіптің алдын алу үшін темекі өнімдеріне салықты көтеруді ұсынып отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жағымды спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қаламызға самбо спортының өрені жүлделі оралды. Мароккодағы Касабланка қаласында өткен әлем чемпионатында Бейімбет Қанжанов топ жарып, чемпион атанып келді. Ел мерейін үстем еткен спортшыны бүгін әуежайда оның туыстары мен жанкүйерлері қарсы алды. Еліміздің туын асқақтатып келген спортшыны қарсы алғандар санында шек жоқ. Оған ұқсаймын деген кішкене балада, оны мақтан тұтатын үлкендерде бар. Себебі оның жеңісі күллі елдің мерекесі. Самбодан еліміздің және әлемнің бірнеше дүркін жеңімпазы бүгін бір жүлдені қалжығасына бөктеріп келіп отыр. Түрлі боз кілемдердің биігінен көрінген ол, барлық жеңістердің бастауы ананың ақ пейілінен дейді. Әрине, бұның бәрі ең бірінші осы ортамызда үлкен ақ жаулықты анамыз бар. Сол кісінің арқасы деп айтуға болады. Бұл тек менің ғана жеңісім емес, бұл барлық қазақстандықтардың, барлық Қарағанды облысының жеңісі. Мен осылай чемпион болуым үшін көп жұмыс жасаған осы тренерларымыз, сол кісілердің арқасы. Бейімбет дәл осы спорт түрімен 10 жасынан бастап айналысып келеді. 52 келілік салмақта өнер көрсететін ол, бұған дейінде жастар арасында Азия және әлем чемпионы атанған. Оның кезекті жеңісіне қуанған жандардың бірі әжесі. Бақиза әжей немерелерінің арасындағы ең жақындардың бірі осы Бейімбет дейді. Немерем 25. 25-тің немеремнің ішіндегі ең жақын Ырысбекен дейді мені. Бақизаның баласымын дейді. Сондықтан осы балам өте сонда өзіме жақын, өзімнің сол қасымда жүреді. Марокконың Касабланка қаласында өткен әлем чемпионатында 80 елдің балуандары қатысқан. Жерлесіміз финалдық кездесуде армениялық самбошымен кездесіпті. Күрестің басында 2-0 есебімен жеңілуге сәл қалса да, жеңісті қолдан бермей, оқ бойы оза шауып шыққан. Жеңімпаз спортта серік етумен қатар полиция сапында қызмет атқарады. Ел тыныштығын күзетіп жүргендер алдағы уақытта Беларусь елінің астанасында өтетін әлем чемпионатында елдің туын тағы бір мәрте биіктетуге талпынысын байқатты. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.